Қырғыстанда 15 январға қарата коронавирус 607 адамдан анықталды. Бұл туралы коронавирусқа қаршы республикалық штаб білдірді. Малымат қалай қанын бішкек шарында 404, ош 10 шарында 14, чүй облысында 97, ош облысында 10, талас облысында 20, арын облысында 5, ұсықүл облысында 13, жалават облысында 24, жана баткен облысында 20 адамдан үлдет тауылған. Ақырғы соткада 122 адам илдеттен сақайып чықсы, атлекі қаршы бір бейтап қазы болды. Бүгін күгінде ұстасынарларда коронавирус жети жүз бейтап амбулатордук түрдө эки адам дарыланууда кыргызстанда пандемия башталгандан бери жүз сексен адам коронавирус жуктурган алардын ичинен жүз сексен миң сегиз жүз алтымыш киши айыгып чыкса адам каза болду